Алматыда «Таза Қазақстан» республикалық акциясы аясында 8000-нан астам көшет отырғызылды. Оның 4000-ы алма ағашы. Іс-шара науқанның Алматы баққал апталық аясында ұйымдастырылған. Мегаполис әкімі бастаған жалпы қалалық акцияға шаһар тұрғындары, қоғам қайраткерлері мен экобелсенділер қатысты. Тақырып тәріптесім Гүлмарал Изатқызы жалғастырады. Алматы баққала жалпы қалалық акциясы аясында мегаполистің Алатау ауданында алма бағы пайда болды. Шаһар басшысы Ерболат Досаев тұрғындармен бірге Саялы шағын ауданындағы Қарағайлы орманына ағаш отырғызып, науқанды қолдады. Саябаққа бас аяғы 500 алма, 500 өрік көшет егілген. Жасыл желек үшін себелеп суару технологиясы қолданылмақ. Бұл ағаштардың бәрі бәріне қажетті су скважиналары мен жана капель нарашение дейді тамшылау арқылы су жеткізілетін болады. Ол жұмыстардың бәрін осы келе жатқан май айында, мамыр айында бастаймыз. Сөйтіп бітіреміз. Осында өзімізде 2 скважина бар. Жалпы мынау Қарағайлы орманы 63 гектар жерді құрайды. Іс-шараға қатысқандардың қатарында эстрада жұлдыздары да бар. Игіске ерекше ықласпен атсалысқан өнер адамдары мұндай науқандардың шаһар үшін маңызды екенін алға тартты. Жұмыла көтерген жүгі жеңіл дейді. Барлығымыз мұны жұмылып, мұны қандай әсем қала Алматымызды одан да көркейтіп жатырмыз. Мұны алма ағаштар егіліп жатыр. Ертең бұйырса бұлардың да жемісін жейміз. Біз осы қалада тұрамыз. Біз міндетті түрде әр жан өзінің үлесін қосу керек. Осы Алматымыздың көркеюіне, гүлденуіне, таза болғанына. Сондықтан біз де қолдап осы сенбілікке келіп отырмыз. Науқан барысында жалпы қала бойынша 8205 жасыл желек, соның ішінде 4515 жеміс, 1090 жапырақты ағаш пен 2600 бұта отырғызылды. Игі бастамаға мегаполис тұрғындары, қоғам қайраткерлері мен студенттер белсене атсалысты. Мына қаламызды көгалдандырып, жаңа жақсартып жатырмыз. Бұл деген Алматының ауасын тазартуға өте үлкен үлес қосылып жатыр. Мына кейін бала шағамызға, немерелерімізге көрсетсек те қандай керемет іс-шара болып жатыр. Бұл жерден бөлек Алатау ауданының тағы 2 аумағында осындай іс-шара ұйымдастырылып, жасыл желек отырғызылды. Ол индустриалды аймаққа кіреберіс пен бұрындай өзеннің маңы. Гүлмарал Изатқызы, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.